Облыс әкімі Болат Бақауов өңірдің өндіріс, ауыл шаруашылығы, құрылыс және сауда-саттық саласы бойынша 11 айда атқарылған жұмыстардың қорытындысына құлақ қойды. В целом по области положительную динамику показывают практически все отрасли. В промышленном секторе обеспечен рост на 5,2%, в сельском хозяйстве на 5,7%, строительство на 2,9%, в сфере розничной торговли на 3,1%. Темпы ввода жилья увеличились в 1,3 раза. При этом, несмотря на общий рост экономики, в ряде отраслей допущено снижение по таким показателям, как индекс физического объема услуг, связи, факт за 11 месяцев составил 96,8%, и оптовой торговли, индекс за январь-ноябрь составил 95,6%. Атқарылған істерді анықтап айтқанымен аймақ басшысының көңілінен шыға қойған жоқ. Тиесілі мекеме басшысы қойылған сұрақтарға да жауап таппай мүдіріп қалды. Розничная оптовая торговля, что? Где пробел? По оптовой торговле там, в принципе, крупные предприятия, которые показывают. Не, вот, Максат Ильич, надо говорить четко. Если крупные предприятия, то мы должны сказать, ПНХЗ или Кастинг, или это нефтехимия. Вот в среднем там не надо. Четко, кто? По оптовой торговле кто? Жалпы сауда-саттық көрсеткіші бойынша 17 кәсіпорын сынға ұшырап отыр. Олардың екеуі жабылған, 5 кәсіпорын жеткізу келісім шартын азайтқан деп атап өтті облыс әкімінің орынбасары Әлия Арынова. Болат Бақауов жабылған кәсіпорындардың орнына жаңасын ашу керектігін айтты. Мақсат қарады, то, что вот сухой отчет управления предпринимательства или всех акимов городов РМ, он не должен быть. Вы должны проводить аналитику. Аналитику, в чем мы завалимся, вот то и такое, в чем проблема? Ладно, 2 года назад курс рубля упал до 2,7. Ну сейчас мы до 6 подтянули, что еще надо? Почему она должна падать, вот в этот год? Тоже недоработанный показатель управления предпринимательством. Аймақ басшысы кәсіпкерлік басқармасының жұмысындағы қателіктерді де атап өтіп, 2018 жылы ондай қателіктердің болмауын тапсырды. Жанасыл Серікбол, Гауһар Тәтібаева, Қанат Ахметжанов, ЕРСТ Информ.